Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Мектептің жүрегіне баланған ұстаздарға Бәйдібек ауданында ерекше құрмет көрсетілді. Мерекеге орай саналы ғұмырын білім саласына арнаған ардагер педагогтармен қатар жас мамандар да марапат түрінен көрінді. Бәйдібек ауданы Жамбыл Жабаев атындағы жалпы орта мектебінде ұлағатты баршылық, сапалы білім саналы тәрбие беру арқылы шәкірттерді патриоттыққа, отансүйгіштікке тәрбиелеп келе жатқан мектеп ұстаздары бүгінде аталмыш білім ордасының абыройын асқақтатып, мерейін үстем етуде. Осы білім саласында қызмет жасап жатқаныма, өзімнің ауылыма құрмет көрсетіп, осындай мектебінің жақсы жақтарын алға қарай жетелеу үшін осы Жамбыл атындағы жалпы орта мектебінде жұмыс жасағаныма өте қуаныштымын, мақтанышпен айта аламын. Салтанатты шараның шырайын келтірген ұстаз үйде тәрбие тізгінін ұстаған аяулы ана, қадірлі әке. Отбасымен қатар отанның болашағын баптаған бұл жандарға құрмет ерек. Шәкірт жетістігі ұстаз жемісі екен рас. Мерекелік кеште аталмыш білім ошағының басшысы Гүлмира Нұсқабаева республикалық байқаудан бірінші дәрежелі лидер педагог дипломымен марапатталды. Жамбыл атындағы жалпы орта мектебінде білімді және тәрбиелі жеткіншек ұрпақты дайындауға үлесіңізді қосып келесіз. Білімді және білікті маман жақсы ұйымдастырушы және тәрбиеші ретінде облыс, аудан көлемінде үлкен сый құрметке ие болдыңыз. Сіздің көп жылғы жемісті еңбегіңіз бағаланып, облыстық білім департаментінің аудандық білім бөлімінің аудандық мәслихатының алғыс хаттарымен марапатталдыңыз. Мұғалімнің салған сара жолы ұрпаққалаға түлгінеге, сапалы білім қомақты қаражат талап ететін ескеріліп, басқа бірде бір саламен салыстыруға келмейтін қолдау көрсетіліп келеді. Жамбыл мектебінің педагогтары осы қолдауды сезініп, сенімге селкеу түсірмеуді көздейді. Барлық ұстаздар қауымын мерекелермен шын жүректен құттықтаймын. Ұстаздықты сүйіп құлай таңдаса, өнегесін жас ұрпаққа арнаса, нағыз ұстаз міне осы дер едім, қиынымен қызығына қанбаса. Алдағы уақытта барлық ұстаздар қауымына шығармашылық табыс тілеймін. Шәкірттеріне білім мен тәрбиені қатар сіңірген ұлағатты ұстаздың ерен еңбегі арқашанда бар мақтауға лайық. Назгүл Батырхан, Ерлан Абзаұлы, Рауан Тастанбек, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.